Бәріне сәлем, достар! Сендермен болған Әділбек. Бүгінгі видеода, достар, мен «Растения против мозгов» ойынын жалғастыратын боламын. Достар, маған осы ойын ұнап жатыр. Әзірге ой, иә, қазіргі жерде мысалы ұнап жатыр. Бізде мына жерде семеналардан ештеңе жоқ. Алдын жолы, достар, мен ивентке қатыса алмай үлгермедім. Ал менде дәл қазір мынандай өсімдіктер бар. Байқасаңдар, сендер көрмеген өсімдіктер де бар. Айтпақшы, достар, сіздерден кешірім сұраймын. Көп уақыт видео түсірмей кеттім. Ауырдым, сосын тағы проблемалар шықты дегендей, сондықтан да кешірім сұраймын. Ал менде қандай брейнроттар бар дейсіңдер, достар, мынандай брейнрот 588 588 мың береді. Мынау 181 мың. Мына жақта мынау 173 мың. Ал мынау неше мынау? 165 мың ба? 153 мың. Мындай мықтылар бар, достар. Мен ең көбі мына жерде мынау. Достар, сендерге осыны ойнататын боламын. Иә, алдағы уақытта уайымдамаңдар, беремін сендерге, тастап кетпеймін. Достар, Райджиді ойнату үшін мен Райджиді жоғалтып алдым. Кешірім сұраймын, сондықтан да Райджи ойнатылмайтын болады. Келесі видеода басқандай петтар да ойнатылады. Мына жерде, достар, мен байқағанымша, секрет жаңадан секрет қосыпты 900 миллионға. Ал қалғандары нормально. Смена мистера Картота, мына Тамарито. Мына, достар, бізде қандай семечкалар бар десеңдер, осындай семечкалар бар. Бізде мыналар үш не істеп тұр? Мыналар не істеп тұр менде? Мыналарды алып тастау керек бізге. Мындайлар керек емес бізге. Түсінбейміз бұларды. Мынаны алып тастайық. Тағы ботский не бар ма? Жоқ екен, болды. Міне, достар, біз мен перерождение жасау үшін маған қандай мынау? Балерина капучино керек дейді. Балерина капучино бар ма десем енді. Балерина капучино жоқ. Не? Салса уақытылы. Досым жазып жатыр, оған мән бермейміз, достар. Достар, мен қайсыны ойнатамын десеңдер, осыны ойнатамын. Өйткені ең көбі осы болып тұр да. Мен секундына 3 миллионнан табады екенмін. Бүкіл базамды қосқан кезде. И базамның ақшасын жинап шығу керек. И 110 миллиардқа көтерілді біздің ақшамыз. Жақсы. Бізде мына жерде ештеңке жоқ әзірге. Ал мына жерде ше? О, мынандай зат шықты ғой. Жайылда не бар екен? Қара. Жайылда қатты мықты зат жоқ. Мына зат. Тағы қандай мынау? Не мынау? Старт жіберді. Не? А. Брез, бри, брезе дейді. Өлтірсеңдер. Мына немене әлі? Ух, ох, дейді. Ой, мен оны өлтіре алмаймын ғой, хпсы деген көп қой мынаның. Не тоқтап? Ема, достар, мыналар не болып кеткен мен? Ема, достар, мыналар не? Ема, достар, мен аларды бірінші рет көріп тұрмын. Ойбай, ну телефон қатып кетті, достар. Ема, мыналардың кестерінен бүкілі. Ойбай, мистер Картотум. Е! Е, достар, мен мистер Картофым қайда? А, жоқ. А, міне, енді қайтып келді ау. Шошып кеткенсің ғой, мистер Картошкам қайда деп. Бізде не келді екен? Мына жерде қатты зат келмепті. Бізде Бақытжан мына ең қымбатын алып алған алдын жолы неде, обновада. Ал бізде ондай жоқ әзірге. Ол бұйырса, болады. Блин, достар, мен мына жерде легендарныйды қосып қояйыншы. Балерина Капучино шыққанда алу үшін перерождение жасаймыз ғой. Қайтадан перерождение жасау керек бізге. Мен қазір шықсын. Рара, рейр, тоже рейр. Ой, редкий. Мынауың эпический, мынауың тоже эпический, мынауың редкий, мынауың редкий. Бізге не берсе ғой тезірек? Бізге балерина Капучино берсе, жақсы болар еді. Бізде перерождение жасап, ақшаны қайтадан көбейтіп алу керек. 60 000 дейді екен, бірақ бізде бұлар смело өлтіреді. Е, мынандай шыққан ба, не? Ол мистический жаңа. А, дұрыс, дұрыс. Индексте неше зат бар менде? Мынау жоқ, мынау жоқ, мынау жоқ. Мынау брейнротта ше? Брейнроттарда мықты заттар жоқ. Клавиатура қандай секретка болған екен менде? Осы мистер Каритос болған, достар, Литос, горячая точка, хотспот, мынандайлар болған. Иә, достар, достар, сендер құр арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңдар, әйтпесе мен ренжіп қаламын. Достар, тезірек, тезірек 100 подписчикке жеткізейікші. Маған 100 подписчик керек, өтініш, достар, немесе 50 подписчикке тез жеткізейікші. Сондықтан да сендер құр ұтпай арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар, достар. Ал бізде мына жерде ештеңке болған жоқ, қатты заттар шығып жатқан жоқ. Ну, жарайды, достар, осы жерден видеоны аяқтасақ болады, әйтпесе мына жерде мықты заттар шығып жатқан жоқ. Ал сендермен болған Әділбек. Сен келесі видеода жолыққанша.